2016 жылы Қытайда Mercedes Benz Қытай халықаралық сән апталығында жаңағы киіз үй, 8 қанаттық киіз үй тігіп, осы сән апталығында өз туындыларыңызды көрсетіпсіз. Бұндай ой қайдан келді? Жаңағы киіз үйді қайдан алдырдыңыз? Жергілікті халықтың қабылдауы қалай болды деген секілді осыған жауап берсеңіз. Киіз үйді арнайы Қарағанды облысында дайындаттық. Сол кезде мен Қазақстандағы белгілі зергерлердің бірі Берік Әлібаймен бірге жұмыс істеп, осы бұйымдарды алдын ала тапсырыспен алдыртып, жаңағы киіз үйді 450 килограммдық киіз үйді Бейжіңге жеткізіп, сол жаңағы Қытай сән апталығы болған іс-шара өткен жерге тігіп, 8 қанатты, неге 8 қанатты екен, жаңағы оқ керегі нені білдіретін, және бұл қазақтың киіз үйі басқа киіз үйден айырмашылығы неде, соның бәрін анық қытайша және ағылшынша жазып қойдық. Халыққа өте ұнады, себебі ол былай қарасаң, егерде өнер тілінде айтқан кезде арт инсталляция сияқты болып көрінді, бірақ дегенмен ол біз қазақтың Наурызына қарағым арсы қойдық, өйткені сән апталығы 25-ші Наурыз басталды. Сол кезде менің ата-анам келген болатын, анам қазақтың бауырсағын жасап, қаза алып келіп, оны пісіріп, жасаған жайып, кәдімгідей, мынандай кішкентай торт жасадық жаңағы біздің киіз үй сияқты. Сол киіз үйдің ішінде 4-5 манекен қойып, менің өзім киімдерімді қойдым. Былай қарағанда номадик шоурум дейді ғой, жаңағы жылжымалы шоурум деп көрсеттік. Сол кезде көп адамдар таңғалды, қазіргі заманда табиғатқа зиян болмау, экологиялық бағыттағы көп үйлер және кемпингтер өте сондай сәнге айналып кетті ғой, сонда көп қытайлар таңғалды, сендердің ата-бабаларың сондай дана халық. Сол кезден бастап осындай үй құрастырып, әр жерге жердің мысалға да әр жерге үй сала бермей, мысалы көші-қон халық болғаннан кейін сондай табиғатты аялап, өзін күшінде босқа жұмсамай осындай дұрыс шешімге келген екен, өте жаңағы умный дом дейді, өте дұрыс жасалған дүние екен деп айтты. Сен үшін де дизайнер үшін де өте күшті, саған ешқандай дүкен соғып керек емес, барасың да өзіңнің номадик шоурум дейсің, жылжымалы жаңағы шоуруміңді, киіз үйіңді қоясың да, бәріне қызық, ішіне кіреді, ішіне кірсең сенің дүниелерің тұрады, ол да қызық дейді. Сол сондай. Айжан, енді жаңа жоғарыда айтып өттің ғой, сүңгегі киіміңе әрдайым таңғаламын деп. Бұл өзіңнің топтаныңнан шыққан киім, иә? Иә, сол 2016 жылы сән апталығында болған кездегі киімнің бірі. Несімен ерекше? Жаңа біз мынаны Қошқардың мүйізі ма деп отырсақ, сен жоқ қателесесіңдер дедің. Бұл өрнектің атауы Тоғыз төбе деп аталады. 5-ші ғасырдағы өте көне қарлық және қимақ тайпаларының қолданысында көп кездескен. Қазіргі заманда қазақ, түркмен, қырғыз ұлттарының және қарақалпақ ұлттарының жаңағы қол өнерінде көп кездеседі. Бұл жаңағы Тоғыз төбе, сол кезіндегі мүмкін болған Тоғыз төбе ауыл, жаңағы Шудың айналасындағы ауылдар, төбелер болуы мүмкін. Және де бұл жаңағы өрнек Айша бибінің Тараз қаласындағы, Жамбыл облысындағы Айша бибінің күмбезінде осы бейнеленген өрнек. Айжан, сөзіңді бөлейін, негізі біз қыз баласы енді қазақи ой өрнекпен әрленген әдемі әшекей бұйымдарды жақсы көреміз ғой. Мысалы, мен жақында бір құрбымның бәйбіше жүзігін тағып алғанын көріп таң қалдым. Осындай қателіктер жіберіп жатамыз. Сен қазір қысқа да нұсқа, енді уақытыңыз ғой, айтып өтсең, қай әшеке бұйымды қай кезде тағу керек? Иә, мына сақинаның аты Құдағы жүзік. Бұл негізі кіші жаңағы жасауы. Мен арасында бұны тағам әлдей сәнге, бірақ негізінде бұны жас қыздар таққан дұрыс емес. Бұл Құдағы жүзік көбінесе үлкен болады. Құдағы жүзік мысалғыда, бұл енді оның басқа түрі, бұны енді кәдімгі Құдағы жүзік деп айта алмаймын, бұл басқа түрі, бірақ негізі Құдағы жүзік осыған келеді. Ортасында тағы да бір оюлары болады, өрнектері болады. Оны жаңағы екі жастың басын қосқан жаңағы анаға, сыйлы анаға, мысалғы да қызын ұзатқан апай, егер де қызы, мысалы қызын бір жылдан кейін барып кезінде жағдайын біліп сұрауға барған кезінде отбасы қандай,
мысалы да сұрайды, көңілің толды ма деп, сол кезде қызы қуанышын білдірсе, шешесі арнайы құдағыына, құдағы жүзік жасатады. Менің қызымды, менің қызымды, қыздың енесіне, менің қызымды өзінің қызындай қып қабылдадың деп, сол кезде береді. Сондықтан оны егерде, оны тек сол келін алған ене ғана алады. Яғни оны жаңағы тағудың өзі үлкен абырой. Енді бұныңыз дұрыс екен. Осындай әр ою өрнектің, әр әшеке бұйымның өзінің мәні бар дейсіз ғой. Енді бізде тікелей эфир болғаннан кейін уақыт тығыз. Сізбен бұдан да көп сұхбаттасқымыз келіп отыр. Сұхбатыңызға көп рахмет.